1 килограмм мақта ауыр ма, 1 килограмм алма ауыр ма? 1 килограмм алма. Екеуі де 1 килограмм да. Мен қай жылы туылғанмын? Екі. 2007 сыйлы, қалғандары терпилі. 91. Дұрыс. Менің ең жақсы көретін түсім қандай? Фаети. О, фиолетовый. Мен көңіл күйім болмағанда не істеймін? Бізге үй жинатасыз. Ай, бір блогердің де тірлігі бітпейді ғой. Менің жиі айтатын сөздерім? Көзі тамасы. Мен қазір қандай машина мініп жүрмін? Эскалат. О, молодец, екеуі де бірдей. Эскалат деген қай жақтың машинасы? Америка. Мәссаған, қайдан білесіздер бәрін? Мен неше жаста тұрмысқа шықтым? 18. Менің неше дипломым бар? Екі. Біреу. Араласайық та. Менің төрт дипломым бар, бесіншісін оқып жатырмын. Менің аяқ киімімнің размері қандай? 39. 41. Менің сақинамның размері қандай? 19. 19, иә. Мен қандай тамақ жақсы көремін? Ет тамақ. Балық. Мен қандай тамақты жақсы жасаймын? Палау. Ет тамақ. Орнына қойыңдар, мен вообще тамақ жасай алмаймын десей, макарон десей.